Бай мен кедей. Ой, блин, қарны ашты. Уф, шөліп кеттім ғой, су қайда? Уф, шөлім басып қалды. Мынау бай надоел бар ғой. Өмір жұмысқа салады, өмір жұмысқа салады, не су бермейді, не тамақ бермейді. Өзім уж көгеріп кеткен нанын жейін деп жатырмын соңғы. Так, кішкене басым айналып тұрған қарашы. Е, кеңкелес. Малдарың мақта менің, иә? Мал? Е, малдарға қарамайсың ба сен? Қуады екенсің ғой, е. Мал, Үйде шіріп жатқан несі сен? Қуасың ба? Қақта мен малдарыма? Малдар вообще Жоқ, жайылып мына жүрді жақта ғой. бірде бір бір тал мал жоқ мына жақта. Қалай жоқ? Жоқ деген А? жаңа ғана жайылып жүрді, қожайын. Е, Қорықпаңызшы. маған өтірік соқпай, қайда жайылып жүрген? Мен көретін едім ғой тереземнен, жоқ мына жақта бірде бір мал жоқ. А? Біреу алып кетті, ұрлап әкетті. Жоқ, қорада шығар мүмкін. Қораға барайық, жүріңіз. Қорада Жүр болу қораға. Жоқ, ол қорада білемін ғой мен. Әйтеуір сен бір нәрсе бүлдіреді де тұрады екенсің бар ғой. керек. Мен су ішуге кірдім жай ғана 5 минутқа ше, демалып алайыншы деп. Өтірік соқпа, мен сенің не айтқаныңды естіп қойдым. Күн ыстық. Қарашы бұны алдап отқанын. Қорада малдар Жоқ, кән мал жоқ, ешқандай мал жоқ болды. Шық бол. Енді бір алысқа қарай кеткен шығар, енді қарайын қазір. Так. Ей, сен де бір. Қаяқтан алысқа кеткен? Мок, қайда сиырлар, қайда сиыр? Қойлар қайда? Жоқ, ол болды. Аумин болып кетті. Ән бір шошқаң жүр, ол шошқа біздікі емес, тем более. Шошқа. Біз шошқа шошқа бақпаймыз ғой біз. А, ведьма малдарыңыздың барлығын осы бір шошқаға айналдырып жіберген шығар. Құмаш қақтың ведьмасы, не айтып тұрсың сен өзің, а? Үйде шіріп ұйықтасаң, конечно, малдарың басқа жаққа кетіп қалады. Біреу ұрлап кетті оны, сүмелек. Сен бар ғой маған шыны. Сол малдардың бәрін бір күн әкеп бересің, түсіндің ба? Жоқ. Ақша үстіне, үстінен ақша қосып әкеп бересің. Қожайын, бұл Мен ештеңе, мен ештеңе білмеймін, мен қожайын бүйтіп көтім жалайсың ба, бір нәрсе бүйтіп мен көтіме кіресің, мен білмеймін, еш нәрсе білмеймін. Маған әйтеуір ертең кейін тауып бер, түсіндің ба? Әйтпесе сен менің құлым боласың. Маған жұмыс істейсің күніге. Мен малдарыңыз енді жоқ болып кетсе, менің күнәм не енді? Ақша жоқ, сіз мені босата ма деп ойласам, босатып жіберсеңізші. Үйіңді сатасың ба, өзіңнің екінші почкаңды сатасың ба, маған бәрібір. Менің бар байлығымды жоғалттың сен. Мен и так Не бір істеймін мен почкамен енді, да? жүрмін. Үйім ешкім өтпейді, үйім быт-шыт болып жатыр и так. Өтеді. Егер өткізсең өтеді ғой, ана басқа ауылға барып, жетел, басқа жительдерге барып айт, мен үйімді алыңдар деп, алмаз беріңдер деп. Қожайын, бір Мен жолы ештеңе білмеймін мен. кешіре салыңызшы. Енді не жейміз, малдар жоқ, Ай, қақта жылқың қақта, қойың қақта, тауығың қақта, ешқайсысы жоқ болды. Біреуі де жоқ. Бәрін жоқ қылдың сен. Жүрсің қарашы, үсті басы кір-кір. Жуынып жүрмейсің ба? Өй, сен де. Уақыт жоқ қой, Кән үйің. жұмыс істеп. Үйің қара, мына жейтін тамағың қара. Өй, надан десе надансың, ә? Сен өзіңе қарау керек қой. Жататын жерің қара, нан қара. Пешің қара. Қожайын, кешірші. Сасып кеткен бір жуып, бір хоть жуып қойсаң болады мынаның барлығын, а? Үйің бәрі лас-лас. Қожайын, Өй, сен де бір. Сенің үйің ғой бұл бұрынғы. Мынау бір тауығың жүр ән. Не болады мына бізге бір тауық, а? Не болады мынау, айтшы маған, а? Жүре берсін. Қақта анау 55 қойым қақта менің, 25 жылқым қақта, жоқ. Барлығы жоқ қылдың. Қымыз, қымыз қақты енді, қымыз, қымыз қақын ішеміз енді. Кешіріңізші, қожайын, енді. Ет те Мәлім жоқ емес. болды үйде. Үйде продукты да таусылды. Аштан өлеміз ба енді? Мал жоқ, а, не істейміз енді? Көрші ауылдың енді адамдары ұрлап кеткен шығар, солардан сұрау керек енді. Аштың ұрлағаны? Басқа Ауылдың адамдар жоқ қой. көршілері, көрші ауылдар ұрламайды оны, білемін ғой мен. Мен олармен жақсы араласамын. Біреулер ұрлап кетті, вообще басқа районның балалары ұрлап кетті оны. Сен сияқты чорт. Кешіріңізші, Өй, чорт қожайын. десе чортсың, ә? Су енді ішпеймін вообще, кірмеймін үйге. Үйге кірме сен, малдың қасында 1 сантиметр алыстамай тұру керексің сен. Қарап тұру керексің олар. Білесің ғой, олар қашып кетеді. Білмеймін Қасында мен ит оны. таба алмайсың ба хоть, а? Ит. Итің де жоқ. Қайда Сен ит, мына жақта сен ит итті жоқ. не қыласың сен? Өзіңе қарап алсай бірінші, ит өзіңе тамағың да жоқ, итіңе қақтың тамағы. Қожайын, нан жейсіз Блин, бе? адамды ашуландырып сендерде. Тьфу. Не мынау? Нан ғой, нан, нан жеп алсаңызшы, кішкене ашуыңыз басылатын шығар деп ойлаймын енді. Өй, сен де бір. Нанды лақтырайын десем, бұл нанды қорлауға болмайды дейік. Кешіріңіз, қожайын, енді лақтырмаймын. Ей, сен де бір кетіп бар, неғып менің артымнан келе жатсың? Е, үйімді ластайын деп, үстің бәрі и так лас. Кеше ғана үйімді басқа адамдарға жуғыздырып, ақша төлеттім. Енді сен не, үйіме кіріп ластайын дедің ба қайтадан үйімді? Үсті басың бәрі кір кір. Жоқ, енді өзіңіз ғой енді. Не өзіңіз, не өзіңіз, а? Ештеңе. Мен саған кеше де Ей. кеше де ескерткен мен саған, малдардың қасында болшы деп, алыстама деп. Үйіңе барсам, шіреп, мені мазақтап жатсың ба, мені жамандап жатсың ба, білмеймін. Жоқ, Или мен сөйтіп естілді ма дәм маған? демедім мен сізге. Сіз, наоборот, жақсы адам, осы ақшамды, тамағымды уақытылы береді, киімімді не істеп деп айтып жатқаным. Сіз өзіңіз Ей, кім басқа біледі? ескенсіз ғой. Төбеде бір құдай тұр, ән сол біледі. О, бассейніңіз әдемі болып тұр сіздің бар ғой. Қанша жасаттыңыз осыны? Е, кетші бар, адам не тимей. Ё-моё, көлігім де бұзылып қалды. Ана неге апардым ол вулканизацияға, неге анау СТО-ға барып апардым? Жоқ, көлігім жоқ енді. О, күшті екен. Менің үйіме әдемі екен гаражыңыз. Әрине, әдемі. Сен үйің балшықтан жасалған ғой, өзің сияқты. Е, мен суға түссем бола ма? Жүре. Енді суға түсіп алып, кішкене тазаланып. Түс. Анау Түс, суға, түс, анау түс. суға. Армандапсың, міне сен суың, түс. Ой, ё, айбай. Сасық басық десе. Итермесеңізші, мен өзім хотя бы беті қолын жууыңа жуып алушы едім ғой. Міне сен суыңнан, сен осы жақтан ішу керексің малдар құсап, түсіндің ба? Бүйтіп еңкейіп тұрып ішесің енді, түсіндің ба? Үйіңе кірмейсің. Сідік сасиды Іш ғой кән. анау. Ой. Іш. Ой, сідік сасиды ғой, итермеңізші. Мен аға күніге сиемін ғой, конечно, сідік сасиды. Е, Ой, неғып ұрасың ойбай. мені, а? Неғып ұрасың мені? Кешіріңіз, айбай. Өзің малдарын жоғалтады, біреудің малын. Кешіріңіз, Еще мені кешіріңіз. ұрады. Айбай. Сөз қайтарады еще. Бетім, көзім көгеріп қалды ма? Айбай. Көгермегенде и так көгеріп жүреді көзің. Ұйықтамаған Дуасын нашар, қарашы, ұйықтам- лас лас. Сізден емес, ол өзім ұйықтамаймын да, түнімен мал қарағанмын ғой сол. Е, қаяқтың мал қараған, қаяқтың ұйықтамаған? Айбай. Түні бойы кешкі 10-да ұйықтап, түскі 11-ге дейін деп ұйықтап жататын кім ол? Сен ғой. Кешіріңіз, қожайын, кешіріңіз. Болды енді, не десеңіз де бәрін істеймін енді. Істейсің, әрине, істейсің. Жа, иә, істеймін. Миллион жыл істеп өтесің, түсіндің бе? Өлгенше істеп өтесің, менің құлым боласың, сүмелек десе. Не істеймін енді, айтыңыз. Ё-моё, не істейміз енді? Үй салып берейін Сен ба? сояйық, сен үй почканы сатайық. Мен и так бір почкамен жүрмін. Сол бір почканы сатайық. И так и ара. Почкасыз өмір сүр. Ол почкам бітейін деп жатыр менің. Бітсін сол. Сен сояйық, сен қолыңды Айбай. соямыз, аяғын соямыз да, Сізге сол. сенің органдарыңды өткіземіз да, маған бәрібір. Қожайын. Көрші ауылға та, мен көрші ауыл. Тауық жейсіз ба? Тақтың жеген көрші ауылға та, айтшы маған. Көрші ауыл мына жақта, міне, мына жақта. Жүр, кеттік сол жаққа, сүмелек. Сол. Жүр, түс алдыма, жүр деймін мен саған, ей. Көршінің Жынды адам ғой мынау. Көршінің, ол этот, көрші Жұмыс ауылдың орнын адамдары ғой, сұраймыз, сол бар ғой. сүмелек. Міне, сізге жұмыртқа, міне, жаңа тудым. Сен ба туған? Иә. Көтің сия, кейін келесің. А, мен тупой көріп тұрсың ба не? Адам жұмыртқа туады деп, кейін келесі десе, түріңді ұрайын. Адам жұмыртқа туады дейді ғой, кейін келесің. Ауылға жетіп қалдық біз. Ебай, ну пиздец, сериалы. Кеттік осы жерден. Жалғастыр, жалғастыр, жалғастыр кете берейік, кеттік. Міне, біз Кейін жетіп қалдық. келесі десе, адам жұмыртқа туады дейді, топас. Енді сиырың жүр мына жақта, біреусі мына жақта лағып жүр. Жоқ, көрші ауылдың сиырлары, біздің сиырлар ондай емес. Кімдер мыналар, а? Кім мынау екеуі? О, мынау базар ғой, осы базардың күзетшілері шығар, көрген шығар олар. Мен базарым ғой мынау, сүмелек. А, сіздікі ма? Менікі, иә. А. Енді кімдер мыналар өзі? Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Ассалаумағалейкум. Е, маған қараңдар, ишактар мына. Е, ұсталдыңдар ма, ишактар десе? Сендер қылмыскерсіңдер екеуің. Сен біздің базарда ұрламағансың, түсіндің бе? Сен товарлардың барлығын ұрлап жүрген сен екенсің ғой, сүмелек. Мен? Иә, сен, саған айтып тұр кеңкелес. Бар, жауап бер ал. Айбай. Мен малымды табасың ба, мыналарға жауап бересің, ештеңе білмеймін мен. Жоқ, мен ештеңе Е, ұрлаған жоқпын. сен емес, сенсің, топас. Е, қожайын, Мен сіз ғой, қожайын, Е, не қожайын. білесің? Айбай. Түрің. Сен мені қылмыскер деп тұрсың ба? Қаяқтың қылмыскер сен, ишаксың ба өзің? Иә, осы Ей, қожайын. мен Қылмыскер, дейтін баймын, қылмыскер ей. осы. Қылмыскер. Айбай. Сүмелек, сен жақтасып жатсың аналарға, ей, кеңкелес. Айбай, айбай. Сен, сүмелек, мен сен бар ғой, құл қылып бүкіл Ұрып- өмір бойы бүкіл ұрып жатыр не мені. кеңкелес десе. Аналарға Сіз- бірдеңе айтыңызшы. Маған қараңыз, ей. Сіз енді 10 жылға бас бостандығыңыздан айырыласыз. Егер де айырылғыңыз келмесе, бізге миллиард доллар алмас төлеңіз. Ё, А? қожайын, давай, делай. Қожайын кетеді, мен үйін алып қаламын, ха ха ха. Қожайын. Сен вообще Ей, кеңкелес. Сенің атың вообще Рауан ғой. Рауан деп айтамын мен сені. Сүмелек, Қайда? мына, ей, кеңкелес, мына. Құлым болады. Әпшуін кесіп, әпшуін кесіп ғой мен сені, түсіндің бе? Қарашы, мына, мына екі адамның көзінше жақтасып Айбай. жатқан сүмелек, көтке кіріп өліп баратсың, иә, кеңкелес. Мен саған бәленбай тамақ бергенім қайда, а? Айбай. Ишак, аштан өлетін едің ғой, сүмелек. Көгеріп кеткен нан мен қара су сол баяғы. Жүріңіз, сіз енді біздің артымыздан жүріңіз. Сіз қылмыскерсіз. Кеңкелес.